Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мерлан Алтынбек. Қараша айында Ақтөбеде барлық тауардың бағасы өскен, соның ішінде әлеуметтік нан бағасы бір айда екі мәрте көтерілген. Өсімдік майы, жұмыртқа, ұн мен картоп айтарлықтай қымбаттаған. Долларға тәуелді тауарлар автокөлікпен дәрі-дәрмек құны да шарықтады. Бағалар статистикасы жайлы тілші материалында. Қымбатшылық қара нанға қолын салды. Қарашада бірінші сұрыпты бидай оннан пісірілген нанның бағасы алдымен 53 теңгеден 55 теңгеге, кейін 57 теңгеге көтерілген. Ұн қымбатта тұрақтандыру қорындағы келісі 47 теңгеден сатылған ұн бітіп қалған. Сөрелерге кейін түскен бірінші сұрыпты ұн 1,5 есе бағаға сатылды. Нан 6%-нан 5%-ға жоғарылады. Оның ішінде бидай бірінші сұрыпты нан 7%-ға жоғарылады. Яғни бір бөлікке нан бағасы 57 теңгені құрады. Және ұн 2,8%-ға, оның ішінде бірінші сұрыпты 76 теңге, және жоғары сұрыпты ұн 107 теңгені құрады. Картоптың бағасы қарашада 14, 40 қабат 15, қияр 52, қызанақ 28%-ға өскен. Бағалар статистикасы басқармасы мамандарының сараптауы бойынша айдың соңында картоптың келісі 76 теңгеге жеткен. Сұйық майының құны 9%-ға көтеріліп, қараша айында литрі 369 теңгеден сатылды. Жұмыртқа 14%-ға қымбаттап, ондан асы 200 теңге болды. Қымбаттаған тауарлардың тізімінде сүт және сүт өнімдері, жарма, балық, шұжық, қант пен шай, жемістер мен шырындар бар. Азық-түліктен бөлек дәрі-дәрмекті бағасы ұшып тұр. Соның ішінде дене қызуын түсіретін жүрек, асқазан, бүйрек дәрілерімен жақпамайлар қымбаттады. Автомобильдерге жоғарылады, яғни 15,8%-ға, ыдыс аяқтар 11,2%, киім және аяқ киімдер 8,4%, және қазір медикаменттерге бағалар өте жоғары отыр 8,3%-ға, және зергерлік бұйымдар және сағаттар 6,1%-ді құрады. Қараша айында тек ұшақ билеті арзандаған, шамамен 7%-ға. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Дәулік. Алдағы жылы қаражатты үнемдеу мақсатында бірқатар саланың бюджеті қысқартылатын болды. Болады. Бүгін облыстық мәслихаттың тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысында жергілікті бюджет талқыланды. Білім саласында стипендия шығындары қысқартуларға ұшыраса, денсаулық сақтауда жөндеу жұмыстарына жұмсалатын қаржыдан 233 миллион теңге шегеріледі. Сондай-ақ жергілікті Ақтөбе футбол клубына бөлінетін қаржы да 2 миллиард теңгеге азаяды. Бүгін облыстық мәслихаттың тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысында бір қатар мәселелер қаралды. Депутаттар талқысына түскен ең басты мәселе 2016-2018 жылдарға арналған облыстық бюджет. Келер жылы қаражат барынша үнемделеді. Мемлекеттік саясат қалыптастыру қызметіне сондай-ақ мемлекеттік жоспар жүйесіне биыл 78 миллион теңге бөлмек. Біз бұл өткен жылмен салыстырғанда 20,6%-ға азайды. Аймақты дамыту бағдарламасына өткен жылы 12 миллион теңге қарастырылса, биыл бұл соманы қысқартамыз. Білім саласында стипендия шығындары қысқартуларға ұшыраса, денсаулық сақтауда жөндеу жұмыстарына жұмсалатын қаржыдан 233 миллион теңге шегеріледі. Сондай-ақ жергілікті Ақтөбе футбол командасы үшін алдағы жылы бөлінетін қаржы 2 миллиард теңгеге қысқарады. Ауыл шаруашылығы жобаларын қолдау мақсатында қалалық әкімдікпен қаржы қорлары қол қойған меморандумға облыстық бюджеттен 600 миллион теңге бөлу қарастырылып жатыр. Өңірімізде алдағы жылы жаңа білім ордалары да бой көтеріп, ескілері күрделі жөндеуден өтеді. Ол үшін бюджеттен 1 миллиард 539 мың теңге бөлінеді. На строительство Черноводской средней школы на 100 мест. 321 миллион 700 теңге. 100 оқушыға арналған Черноводск орта мектебінің құрылысына, Мәртөк ауданындағы құлаудың азақ алдында тұрған Аққайың мектебін жөндеуге 349,8 миллион теңге. Қарғалаудан Әлімбетов ауылында салынып жатқан мектептің құрылысын аяқтауға 201 миллион теңге қаржы жұмсалады. Сондай-ақ Қандағаш қаласында нұрлы жол бағдарламасы арқылы салынатын мектепке 30 миллион теңге бөлінбек. 2016 жылы Айтекеби Ойыл аудандарына газ жүргізіледі. Осыған орай алдағы жылдың бюджетінен арнайы газ құрылғыларына да қаржы қарастырылған. Ал облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың аймақты қыста адам құтқаруға арналған 4 жол талғамайтын көлікпен қамту туралы тапсырмасын орындау қиын. Себебі бір көліктің құны 22 миллион теңге тұрады. Әзірге тек біреумен шектелуге мүмкіндік бар. Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысында талқыланған бұл мәселелерге алда әлі толықтырулар мен өзгертулер енгізілетін болады. Асел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Өңірімізде 1-ші қаңтардан бастап жаңа жергілікті полиция қызметі өз жұмысын бастайды. Құқық бұзушылықтың алдын алып қоғамдық тәртіпті қорғау мақсатында құрылған қызмет туралы егжей-тегжейлі бүгін Ақтөбеге арнайы келген Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің орынбасары, полиция генерал-майоры Берік Бисенқұлов түсіндірді. Облыстық әкімдікте өткен басқосуға аудан әкімдері, облыстық мәслихат депутаттарымен қатар ішкі істер органдарының өкілдері қатысты. Уважаемые коллеги, как вы знаете, последние годы все 7 органов внутренних дел произошли серьезные реформы. Соңғы жылдары ішкі істер органдары жүйесінде өзгерістер көп. Солардың бірі елбасының тапсырмасымен құрылып отырған жергілікті полиция қызметі. Бұл қызметтің мақсаты құқық бұзушылықтың алдын алып, қоғамдық тәртіпті сақтау. Барлық қызметкерлер өз шеріңізден таңдап алынады. Жаңа кадрлар алынбайды. Жергілікті полиция қызметі құрамына барлық құқық қорғау органдарының өкілдері кіреді. Құқық қорғаушылар, жол қауіпсіздігін қадағалаушылар, қоршаған ортаны қорғау органдарының қызметкерлерінің арасынан таңдалған 1000 тәртіп сақшысы ел тыныштығын бақылауды күшейтеді. Сондай-ақ, олар жылына 2 рет облыс әкімі мен облыстық мәслихат алдында есеп береді. Халық алдында да 1 жылда 1 рет есеп беруге міндетті. Хабарым жалғастырамыз. Бүгін халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні. Осыған орай достық үйінде салтанатты шара өтті. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті Ақтөбеде атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндады. Кейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқықтық мәдениетті қалыптастыруға елеулі үлес қосқан азаматтар марапатталды. Бұрынғы қаржы полициясы қазіргі мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің атын естіген жан алыстан үркейді. Себебі қармаққа іліккендер кінәсіздігін толық дәлелдемей құтыла алмайды. Тіпті осы органның ұсынысымен талай шенеунік қызметінен төмендеп жылы орнынан айырылды. Жұмыс әлі жалғасады. Өткен жылы 64 дерек анықталса, биылғы жылдың 11 айында 114 сыбайлас жемқорлық ісі тіркелді. Пара берушілер мен пара алушылар, мемлекет қаржысын талан-таражға салғандармен күрес әлі де жалғасады. Агенттік ашық келісім жобасын құрды. Ашық келісімге келуге барлық мекемелер мен азаматтарды шақырамыз. Қазір Ақтөбе облысында осы ашық келісімге 80-нен астам мекеме мен 9000-нан астам адам қол қойды. Олардың арасында Нұр Отан партиясының облыстық филиалы, Қазақстан халқы ассамблеясы, халыққа қызмет көрсету орталығы, орта және жоғары оқу орындары бар. Жаңа жылдан бастап адалдық алаңы атты сайт іске қосылады. Осылайша ашық келісім сайт арқылы жасалады. Жиынға облыс әкімі мен қала басшысы, барлық басқарма басшылары түгел қатысты. Кірпік қақпай, өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресіп жатқандардың жоспарларын тыңдағандарға өңір басшысы Бердібек Сапарбаев мемлекет қоржыны мен жеке қалтаны шатастырмауды ескертті. Ең негізгі біздің міндетіміз әрбір әсіресе мемлекеттік қызметші өзінің кім үшін қызмет ететінін, кім үшін сол қызметке тағайындалғанын ұмытпаса, өзінің қалтасы менен мемлекеттің қалтасын сол кезде бізде сыбайлас жемқорлық азаят, қарапайымның халықтың билікке деген көзқарасы, мемлекеттік басқару жүйесі елге инвестиция алып келуге мүмкіндік туады. Жиын барысында облыс әкімі жемқорлыққа қарсы тиімді жұмыс атқарғандары үшін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департамент басшысының орынбасары Қайыржан Тоқышев пен бірнеше қызметкерге алғыс хат берді. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы құқықтық мәдениетті қалыптастыруға елеулі үлес қосқан үшін департамент бірнеше адамды марапаттады. Олардың арасында Рика медиа тобының директоры Наталья Бандровская да бар. Алтынай Сағындық, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Хабарын жалғастырамыз. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана 2014-2015 жылдары ішінде жүргізілген кітап сыйла акциясын қорытындылады. Ақтөбеліктер және Қазақстаннан көрші мемлекеттерге көшіп бара жатқан азаматтар кітапханаға 5000-нан аса кітапты сыйға тартқан. Кітап қолын толықтыру, сақтау және оқуды насихаттау мақсатында ұйымдастырған бұл шараға қала тұрғындары, кітап жанашырлары, біздің кітапхана оқырмандары өздері үлкен белсенділікті танытты. Осы шара барысында 2 жыл қатарына ұйымдастырған 5000 дана кітап келіп түсті. Бұл кітаптардың ішінде жаңа кітаптармен қатар тарихи, мәдени маңызын жоғалтпаған көркем ғылыми әдебиеттер келіп түсті.
Бүгін кітапханаға кітап сыйға тартқандар мен оқырмандар және студенттер кездесті. Оған жиналғандар сіз сыйлаған кітап және қолтаңбасы бар кітап көрмелерін тамашылады. Авторлардың қолтаңбасы бар кітаптар 500 дана. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында бүгінде кітап қоры 350 мыңға жеткен. Кітап сыйла акциясы облыс бойынша әлі жалғасын табуда. Бүгін Алақай қуыршақ театрында еңбек пен өнер егіз атты облыстық қолөнер шеберлерінің байқауы өтті. Шараға облыстық мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасы мен облыстық халық шығармашылығы үйі мұрындық болды. Мақсаты дарынды жастарды қолдау. Алақай қуыршақ театрында өткен облыстық көрме байқауға Әйтеке би, Байғанин, Хромтау, Қобда, Ойыл, Қарғалы аудандары мен оқу орындарынан 14 шебер қатысты. Олардың көбі үшін сәндік қолданбалы өнер қолдары қалт еткенде айналысатын кәсіптің бір түрі. Сұраныс жоқ деп айта алмаймын. Бұрындары киіз, майда моншақтар сияқты материалдар тапшы болатын. Қазір бәрі бар, тек ерінбеу керек. Жұмысымды қиын деп айта алмаймын. Өйткені тәлім алған мамандығымда осыған келіп саяды. Бейнелеу өнері. Жасаған жұмыстарымның көбі өзімде қалады. Басында сәтті шыққан туындымды дәл солай қайталау қиынға соғатындықтан жаппай сата алмаймын. Бір туынды шығару үшін көлемі мен күрделігіне қарай бір аптадан бастап жарты жылға дейін уақыт кетеді. Байқау барысында шеберлер 100-ден астам еңбектерін көрсетті. Олар түрлі техникада орындалған жұмыстар. Мәселен, гобелен, тоқма, зергерлік бұйымдар, бисермен өру, құрақ құрау, кесте тігу және тағы да басқалар. Қол өнершілердің туындыларынан көрме ұйымдастырылып, сатылымға қойылды. Ал байқау қорытындысы бойынша жүлдегерлер мен қатысушыларға сый сияпаттар мен дипломдар берілді. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Сәрсенбі күнінің басты жаңалықтары осындай. Сау болыңыздар.